Елдегі жаңалықтар. Петропавлда жасырын жұмыс істеп келген 10 ойынхана әшкереленді. Ғаламтор пайдаланушыларға қызмет көрсетуші орталық ретінде тіркелген клубтар желісінде бірнеше уақыт құмар ойындардың көрігі қызған. Мекемелерге келушілердің де қатары қалың болып шықты. Олар компьютерлерге орнатылған арнайы бағдарлама арқылы ақша тігеді. Біреулері ұтып қалталарын қампайтса, келесілері оңбай ұтылып шығады. Айта өтейік, бұл ойынханалардың иесі былтыр ғана дәл осындай әрекет үшін істі болған. Бертінге дейін өз жұмысын сенімді адамдар арқылы жүргізіп келген. Осы күндері жүргізілген рейд барысында 10 ойынхана бір уақытта жұмысы тоқтатылды. Яғни барлық қызметкерлер қаланың әртүрлі нүктелерінде орналасқан осы территория интернета деген ойын залдарын жапқан болатын. Олардан жүйелік блоктар сонымен қатар ақшалары тапқан заңсыз тапқан ақшалары әшкереленген болады.